Хабар арнасының женіске құрмет акциясының ақалат табзал жандар жалғастырып, үзгі істі үліп әкетті. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Бүгін Елордадағы ұлттық ғылыми медициналық орталықтың қызметкерлері Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен тыл еңбеккерлерін құттықтады. Сонымен қатар майдангерлерге арналған концерт ұйымдастырды. Соғысқа аттанған арулар тақырыбындағы мерекелік шара қанды шайқаста сарбаздарда отпен оқтың арасынан алып шыққан дәрігерлер мен медбекелерге арналады. Тарихи деректерге сай майданға Қазақстаннан 330 мыңға жуық нәзік жанды аттанған, көбі дәрігер. Хабар агенттігінің бір ай бұрын жасаған үлкен женіске құрмет деген акциясына байланысты бізді өзіміздің қолымыздан келетін көмегімізді жасап жатырмыз. Бір күндік ақылы есептен осы отан соғысына қатынасқан адамдарға материалды көмек көрсетуге коллективіміз соған сондай ұсыныс жасады. 41-ші жылы мен 5-те болдым, 43-те, уже 7-те болдым. Біз көп жұмыс істедік қалқозда. Анау мал баққан адамдарға тамаға барамыз, масақ тереміз, поляға барамыз. Содан өмір қиым болды.